Елімізде осыған дейін өткен президент сайлауларына қысқаша экскурс жасап көрсек. Тәуелсіз Қазақстан тарихында 6 мәрте президент сайлауы өтіпті. Бүгінгі саяси дода 7-ші сайлау. Осы 7 сайлаудың екеуі кезекті, ал қалғандары кезектен тыс өтті. Ең бірінші кезекті сайлау, президент сайлауы 1991 жылы 1 желтоқсанда өтті. Ал 1995 жылы 29 сәуірде президент өкілеттілігін ұзарту бойынша референдум болды. Нәтижесінде кезектен тыс сайлау 1999 жылы қаңтарда өтті. 2005 жылы 4 желтоқсанда Қазақстан Республикасы президентінің кезекті сайлауы өтті. 2011 жылдың 3 сәуірінде 4-ші кезектен тыс сайлау болды. 5-ші кезектен тыс сайлау 2015 жылдың 26 сәуірінде өтті. 2019 жыл қазақстандықтар үшін тағдыр шешті жыл болды. Осы жылы тұңғыш президент өз өкілеттілігін тоқтатты. 6-шы кезектен тыс сайлау сол 2019 жылдың 9-шы маусымында өтіп, онда Қасым-Жомарт Тоқаев президент болып сайланды. Бүгін 7-ші кезектен тыс президент сайлауы өтуде.